Бастауыш партия ұйымдарының бақылау қызметі қайта жанданады. Партия белсенділері көптеген жобалардың өңірлерде жүзеге асырылу барысын қадағалайды. Аманат партиясының хатшысы Руслан Әлішев партияның Қарағанды облыстық филиалының есептік конференциясында осындай ұсыныс айтты. Кездесуде соңғы үш жылда атқарылған істер мен алдағы жоспарлар талқыланды. Аманат партиясы Қарағанды облыстық филиалының 41-ші есептік сайлау конференциясы 200-ден астам белсендінің басын қосты. Олар әртүрлі деңгейдегі мәслихат депутаттары, саяси ұйым мүшелері мен бастауыш партия ұйымдарының жетекшілері. Өңірде қалалық және аудандық саяси кеңес мүшелерінің 65% ауысып қайта сайланды. Наша партия сильна, как я уже говорил, прежде всего. Біздің партия әрбір мүшесімен мықты. Олар халықпен қалай жұмыс істеуді білет. Оларға халық сенеді. Бұл тұрғыда Аманат партиясы ғана президенттің ұсынысын сауатты түсіндіріп, елмен сенімді қарым-қатынас құра алды. Соңғы бір жарым жылда партия бақытты отбасы, кедергісіз келешек, ардагерлерді ардақтайық секілді көптеген жобаны жүзеге асыруға атсалысты. Барлық бастауыш партия ұйымдарының төрағалары қайта сайланды. Халық қалаулылары қарағандылықтар үшін маңызды, шахтерлардың зейнет жасын қысқарту ұсынды. Бастауыш партия ұйымдары мен қоғамдық қабылдау бөлмелерінде 500-ге тарта арыз қаралған. Партияның жобалары бойынша жұмыс жалғасады. Соның бірі Теміртаудағы жастар үйі. Онда 35 жасқа дейінгі көпбалалы ата-аналар, мүгедек бала тәрбиелейтін жалғызбасты әйелдер мен белсенді жастар бос уақыттарын тиімді өткізе алады. Мұнда тегін шығармашылық және спорт үйірмелері, тіпті сұлулық студиясы да қарастырылған. Для молодых семей, которые связываются с инклюзией. Барлығы инклюзияға арналған. Бізде 2000-нан астам тірек қимыл аурулары және аутизмға шалдыққан бала бар. Жас ата-аналарға өте қиын. Осындай азаматтар коворкинг орталығына келіп, балалармен бірге әртүрлі жағынан өздерін дамыта алады. Біздің жастардың бос уақытын өткізетін пайдалы жер пайда болады. Себебі бұл жердің маңыздылығы біріншіден барлық жастар бір деңгейде уақытын өткізеді, көптеген кружоктар болады. Сол арқылы Теміртауға жастарды тарта аламыз. Теміртауда жағажайды абаттандыру, спорт қалашығы мен жастарға арналған отбасылық жатақхана салу жоспары бар. Айжан Қуаш, Жанайдар Рақымжанов, Астана Таймс, Қарағанды облысынан.